сіздермен Алматы қаласының денсаулық сақтау басқармасы, жоғары медициналық колледжі, жалпы гуманитарлық пәндер секілдік әдісімер комиссиясының тарих пәнінің оқытушысы Тілекметова Гүлнар Болысбекқызы. Балалар, бүгінгі біздің қарастыратын сабағымыздың тақырыбы Қазақстан Республикасында 21-ші ғасырдың алғашқы 10 жылдығында білім беру жүйесін жетілдіру деп аталады. Сабақтың мақсаты Қазақстан Республикасының стратегиялары мен бағдарламаларын зерттеу негізінде білім жүйесін жаңартудың алғышарты мен маңызын талдау. Бағалау критерийлері Қазақстан Республикасында тәуелсіздіктің бірінші 10 жылдығында білім беру жүйесін жаңғыртуын талдау, бағалау. Дескрипторлар Қазақстан Республикасының стратегиялары мен бағдарламаларын зерттеу негізінде білім жүйесін жаңартудың алғышарты мен маңызын талдайды. Ал енді балалар, тақырыпқа шығу үшін экранға назар аударайық. Қай ел болсын өсіп өркендеуі, әлемде өзіндік орнын алуы сол мемлекеттің біліміне, білім сапасына байланысты деп айтты еліміздің алғашқы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Автордың пікіріне қатысты өз ойларыңды білдіріңдер. Өтпелі кезеңнің қиындықтары бағындырылып, орнықты экономикалық өсу басталғаннан кейін білім беру жүйесінің реформалары неғұрлым терең сипатқа ие болды. Соңғы 2-10 жылдықтың барлық мемлекеттік стратегиялық бағдарламаларында білім беруге ерекше назар аударылған еді. Қазақстан 2030 стратегиясының негізінде 2004 жылы Қазақстан Республикасында білім беруді дамытудың 2005-2010 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы әзірленді. Мұнда мынандай бағыттарды қарастырды. Бірінші, оқыту 6 жастан басталатын, әрі жоғары саты оқушыларын бейінді және кәсіпке бағытталған жүйеде оқытатын, 12 жылдық жалпы орта білімге көшу туралы, екінші орта білімнен кейінгі кәсіптік білім беру жаңа деңгейін құру, үшінші академиялық кредиттер жүйесіне негізделген кәсіби кадрларды дайырлаудың үш сатылық жүйесін бакалавриат, магистратура, докторантураны құру, төртінші білім беру сапасын бағалаудың ұлттық жүйесін құру туралы айтқан еді. Сонымен бірге 2007 жылы білім туралы жаңа заң қабылданды. Мұнда көп сатылы білім берудің құрылымын бекіткен еді. Олар мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту, бастауыш білім беру, негізгі орта білім, жалпы техникалық кәсіптік, сосын орта білімнен кейінгі білім беру, сосын жоғары білім беру, одан кейін жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру туралы айтылған еді. Осылайша білім беру құрылымы халықаралық білім беру стандартымен сәйкестендірілген еді. Сонымен бірге білім берудің сапасын бағалаудың ұлттық жүйесі құрылды. Яғни 1999-2003 жылға дейін ұлттық бірыңғай тестілеу эксперимент түрінде жүргізілді, ал 2004 жылдан бастап ұлттық бірыңғай тестілеу Қазақстан Республикасының барлық мектептеріне енгізілді. Осылайша қазақстандық жоғары оқу орындарына білім беру грантына оқуға түсу ұбыты нәтижелеріне байланысты болды. 2007 жылдан бастап елде қазақ, орыс, ағылшын тілдерін тереңдете оқытуға және жаратылыстану математикалық пәндерді ағылшын тілінде оқытуға бағытталған көп тілді білім беру стратегиясы іске асырыла бастады. Сонымен бірге 2011-2012 оқу жылында Қазақстанда оқу жетістігін сырттай бағалау енгізілді. Осылайша мектепте оқу жетістігін сырттай бағалау оқыту тілінде 4, 9 және 11 сыныптарда 2-3 пән бойынша кешенді тестілеу нысанында өткізілді. Оның үстіне 9 сыныптағы пәндердің бірі мемлекеттік тіл болып табылатындығы айқындалды. Ал 2013 жылдан бастап Қазақстанның барлық мектептерінде 1-ші сыныптан бастап ағылшын тілін оқыту енгізілді. Сонымен бірге
Қазақстан Республикасы білім беру жүйесін жетілдіру мақсатында көп деген іс-шараларды жүзеге асыруда. Осыған байланысты қосымша бейне материалға назар аударуларыңды ұсынамын. 2013 жылдан бері ұлттық білім беру деректер қоры жұмыс істейді. Teams, Pearls, PISA, TALIS, ISILS халықаралық зерттеулеріне қатысу білім-ғылымды дамытудың мемлекеттік бағдарламасында көрсетілген. Teams 2015 қорытындысы бойынша Қазақстан үздік 10 елдің қатарына қосылды. 2016 жылдан бастап жаңартылған білім мазмұны мен 12 жылдық білім беруге сатылап көшуде. Бұл жаңашылдық шеңберінде функционалдық сауаттылық пен STEM білім беру жүйесіне айрықша назар аударылуда. 2017 жылдан бастап пилоттық режимде кей мектептер 3 тілде білім беруге көшті. Жаратылыстану математикалық бағыты ағылшын тілінде оқытылады. 2017 жылы қараша айында экономикалық ынтымақтастық пен даму ұйымымен тығыз байланыс негізінде Қазақстан білім беру және ғылыми технологиялық саясат комитеттеріне қатысушы мәртебесін алды. 2017 жылы бүкіләлемдік экономикалық форумның жаһандық бәсекеге қабілеттілік индексінде Қазақстан бастауыш білім берумен қамту бойынша 4-ші орынды иеленді. Соңғы 10 жылда Қазақстан ЮНЕСКО-ның білім беруді дамыту индексі бойынша әлемнің үздік деп танылған 8 елінің қатарында. Енді білім беруді дамытудың 2016-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасына келетін болсақ, 2014 жылы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан халқына нұрлы жол болашаққа бастар жол және 2015 жылы Қазақстан жаңа жаһандық өмір шындығында өсу, реформалар, даму жолдауларында баяндалған ұлт дамуының жаңа стратегиясы пайда болуына байланысты 2016 жылдан бастап Қазақстанда орта білім беру жүйесі өзгерістерге ұшырауда деп айтсақ болады. Жалпы бағдарлама дүниежүзілік трендтерді ескерумен 100 нақты қадам заманауи мемлекет барлығы үшін ұлт жоспарының негізінде әзірленді. Және білім берудің мазмұнын елеулі жаңартуды көздейді деп айтсақ болады. Ұлт тұжырымдамалық реформа заманауи постиндустриялық қоғамның техникалық прогресімен, ақпараттық кеңістіктің кеңеюіне байланысты, яғни интернеттің пайда болуы, мектептер мен жоғары оқу орындарында оқытуға қойылатын талаптарды түбірімен өзгертті. Осылайша қазір алынған білімнің саны емес, алынған шеберлік пен дағдылардың сан алуандығы, бәрінен бұрын ақпаратпен жұмыс істеу дағдылары, фактілерді салыстыра, талдай және түсіндіре білу шеберлігі неғұрлым маңызды болып табылады. Дүниежүзілік трендтерге сәйкес барлық сыныптардағы білім беру мазмұны елеулі жаңартылды. Жаңа бағдарламалар қабылданды, жаңа оқулықтар жазылды. Сонымен бірге барлық мектептердің біртіндеп ластын жазуына көшіруі белгіленген. Жаңа пәндер, электронды оқулықтар енгізілуде деп айтсақ болады. Енді балалар, қорытта айтатын болсақ, заманауи мектептен білім алған заманауи білімді адам сыни ойлаудың және жетілген логиканы меңгеруі, бастама мен ойшылдық танытуы, өзінің шығармашылық қабілеттерін дамытуы, өздігінен шешімдер қабылдай және дербес таңдай жасау білуі, өздігінен білім алумен және өзін-өзі жетілдірумен тұрақты айналысуы тиіс болып табылады. Ал заманауи мектеп арнаулы білім бере отырып, оқушыларға жалпы адамзаттық құндылықтар жүйесін дарытады, оларды жалпы дүниежүзілік сондай ақ ұлттық мәдениет дәстүрімен таныстырады, үйлесімді дамыған жеке тұлғаны қалыптастырады деп айтсақ болады. Енді балалар, жаңа тақырып түсінікті болса, кері байланыс тапсырмаларына назар аударайық. Бірінші тапсырма бойынша сұрақтар берілген, сұрақтарға жауап береміз. Сосын екінші тапсырма бойынша қазақстандық білім беру жүйесіне SWOT талдау жасаймыз. Ал үшінші тапсырма бойынша қосымша деректерді пайдаланып, ТМД елдерінде халықаралық білім беру бағдарламалары бар жоғын анықтаймыз. Және Қазақстан Республикасындағы білім беру жүйесіндегі бағдарламалармен салыстырамыз. Одан кейін үйге балалар
Қазақстан Республикасында 21-ші ғасырдың алғашқы 10 жылдығындағы білім беру жүйесін жетілдіру тақырыбын оқып, Қазақстан Республикасының білім беру жүйесінің жетістігі мен болашағы тақырыбында ғылыми ізденіс жұмысын жасайсыңдар. Сабаққа қатысқандарыңызға үлкен рахмет. Сау болыңыздар.